Барлықтарыңызға сәлем достар. Бүгін өте оңай, дәмді, ерекше майонезсіз жасалатын салаттың рецебімен бөлісемін. Каналымызға қолдау көрсетіп, тіркеліп, лайк басып қоюды ұмытпаңыздар. Талай қызықты рецептермен бөлісетін боламын. Ең бірінші, қиярды алып, керек емес жерлерін алып тастаймыз. Және видеода көрсетілгендей ұзыншақ қылып турап шығамыз. Бұл салаттың тағы бір ерекшелігі, ештеңені пісірудің қажеті жоқ. Барлығы дайын заттар. Бар жоғы 10-15 минуттың ішінде жасап боласыздар. Қиярымызды турап болдық, үлкен ыдысқа салып қоямыз. Келесі сәбізді алып, корейский салатқа өткізгендей ұзыншақ үккіштен өткізіп аламыз. Оны да үлкен ыдысымызға қиярдың үстіне салып қоямыз. Келесі 2 болгар бұрышын алып, керек емес жерін алып тастаймыз, ұрығы кетпеуі керек. Және де түсін өз қалауларыңызға сай өзгертсеңіздер болады. Мен 2 қызыл болгар бұрышын алдым. Жасыл, сары түстерінде пайдалансаңыздар болады. Ұрығын жібермей жақсылап тазалап алғаннан кейін болгар бұрышын жіңішке қылып ұзыншақ қылып турап шығамыз. Оны да үлкен ыдысымызға саламыз. Келесі қызанағымызды алып 4-ке бөлеміз және қатты жерін ішіндегі мякоттарын алып тастаймыз. Сол кезде біздің салатымыздың суы шығып кетпейтін болады. Қызанақты да дәл бұрышта турағандай ұзыншақ жіңішке қылып турап шығамыз. Оны да үлкен ыдысымызға салып қоямыз. Келесі укропты алып, ұсақтап турап шығамыз. Өздеріңіздің қалауларыңызға сай жасыл шөпті пайдалансаңыздар болады. Және де мен петрушканы алып пайдаландым. Себебі салатқа ерекше дәм береді. Петрушканың орнына өздеріңізге ұнайтын кез келген жасыл шөпті пайдалансаңыздар болады. Барлығын тағы да салаттың үстіне салып шығамыз. Келесі сарымсақты, яғни чеснокты ұсақтап турап аламыз. Және оны да салаттың үстіне бір жеріне салып қоямыз. Мінекей салдық. Енді дәміне қарай тұз, паприка немесе қызыл бұрыш қосасыздар. Және қыздырылған майды осы бұрыштың, чесноктың үстіне құясыздар. Бір ас қасық соя соусын да қосып жібереміз. Мінекей біздің салат дайын болды. Жақсылап араластырып, дастарханға ұсына берсеңіздер болады. Майонезсіз жасалатын ерекше салаттың дәмі өте керемет шығады. Жасап көріңіздер. Сіздерге ұнайды деген сенімдемін. Каналымызға тіркеліп, лайк басып, қолдау көрсетуді ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Альмира. Егер сұрақтарыңыз болса, комментарий бөліміне жазсаңыздар болады.